Өзгеде жаңалықтарға ойыссақ, жыл басынан бері өңірдің төтенше жағдайлар департаментінің мамандары 544 рет шақыртуға барған. Олардың басым бөлігі өрт және тұтану фактілері. Ал жол көлік оқиғаларына қатысты 14 қоңырау келіп түсті. Бұл туралы алғашқы жарты жылды қорытындыларын шығару барысында сала мамандары мәлім етті. Төтеншеліктердің мойнына артылған жүк жеңіл емес. Олар кез келген жағдайға төтеп беруге дайын. Жыл басынан бері 544 оқиғаға қатысып, 230 адамға алғашқы медициналық көмек көрсеткен. Тіркелген фактілердің басым бөлігі өрт оқиғасына қатысты болып отыр. По категории другие выезда. 230 адамға медициналық көмек көрсетілді. 30 адам қызыл жалынынан құтқарылды. Соңғы 7 айдың қорытындысы бойынша біршама жұмыстар атқарылды. Бұл туралы әлеуметтік желілерде жарияланып тұрады. Жоғарыда атап өткен оқиғалардың бесеуі дала өртіне қатысты. Бұл көбінесе шөп шабу науқанына кіріскен адамдардың қауіпсіздікті сақтамағандықтан болады, дейді мамандар. Бұл жағдайда Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 589-шы бабы бойынша айыпты деп танылған тұрғындар жауапқа тартылады. Өрттің шығу себебі көліктегі өрт қауіпсіздік ережелерін сақтамау. Ол Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексінің 589-шы бабына сәйкес 5 айлық есептік көрсеткіш жауапкершілік көзделген. Осыған байланысты 5 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылып отыр. Сыны мен міні қатар жүретін қызметте жалған қоңырау шалатын тұрғындар да кездесетін көрінеді. Мұндай адамдар әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Сонымен қатар қылмыстық жауапкершілікте қарастырылған. Олар көп жағдайда террористік бағытта болады. Мысалы, егер қандай да бір кісі мекемеде жарық зат бар екендігін айтып хабарласа, және ол жалған ақпарат болса, ол адам міндетті түрде заң алдында жауап береді. Жалпы жедел құтқару жасағының құрамында 91 сарбаз бар. Оның 34-ті бірінші санаттағы мамандар. Сонымен қатар осы бөлімде 34 бірлік техника мен 8 қосымша жеңіл тіркегіштер бар. Негізінде өрт оқиғаларының басым бөлігі тұрғындардың салғырттығынан болады, дейді мамандар. Сондықтан төтеншеліктер барынша мұқият болуға шақырады. Зұлқарна Ермұратұлы, Ертіс ақпарат.